Ауыл шаруашылығы министрлігінің су ресурстары комитетінің төрағасы Ислам Әбішев жұмысынан шеттетіліпті. Бұл қызметті 7 жылдай атқарған шенеуніктің не жазып қойғаны белгісіз. Министрлік өкілдері тек кешелі бері жұмыста болмағанын ғана растап отыр. Су ресурстары комитетінің құзыретіне елдегі барлық су тоғандары мен бөгеттердің бақылау, ауыз су тарту, өзенгөлдер саласы қарайды. Яғни Ақбұлақ сынды мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы мен жайық өзендегі балықтың қырғынына да осы комитеттің қатысы бар. Айта кетерлігі, интернет беттерінде Ислам Әбішев пара алып ұсталыпты деген бейресми ақпараттарда таратылып жатыр. Алайда өкілетті органдардың бірде біреуі ресми мәлімет бермеді. Жемқорлыққа қарсы агенттік төрағасының орынбасары да дүйсенбі ресми ақпарат беріледі дегеннен аспады. Нафты қылмыстық істер бойынша мына ресми өкіліміз бар, Жанна Бастарова деген. Сол кісі жауап береді сізге. Жарай ма? Кісілер шығарған растайсыздар ғой негізі. Жоқ, мына Жаннаға жүгіну керек. Ол ресми комментарий беретін болады.